Özge jañalık. Almatıda bir tәуліктің ішінде 3000-нан аса қала тұрғыны COVID-19-ға қарсы вакцина салдырды. Ал 1-ші ақпаннан бері жалпы 277 000-нан аса алматылық екпе алған. Айта кетейік, олардың 30 000-нан астамы егде жастағы қарт кісілер. Әріптесім алматылықтарды жаппай иммундау қалай жүріп жатқанын біліп қайтқан еді. Қазақстандықтарда 3 препараттың ішінен коронавирусқа қарсы вакцинаны таңдау мүмкіндігі бар. Жалпы 25 сәуірден бері 3000 адамның таңдауы Казвак вакцинасына түскен. 3 мамыр күні қытайлық Синофарм вакцинасының 15 000 дозасы жеткізілген. Оның бірінші компоненті 4700 адамға егіліпті. Бұл вакцинация пунктінде сәуір айынан бастап 4000 адам вакцина салдырып үлгерген. О баста Казвак және Спутник V вакциналары салынса, қазіргі таңда Хаят Вакс әкелінген. Әр бір адам вакцина алмас бұрын, егі алмас бұрын, бірінші дәрігердің алдынан өтеді. Дәрігер толықтай оның анамнезін сұрап шығады. Қандай аурулар болған алдын ала, қандай дәріге несі, дәріге немесе вакцинаға қарсы көрсетімдер бар ма, жалпы қандай қарсы көрсетімдер бар, оның қысымын өлшейді, температурасын өлшейді. Мамандар барша жұртты вакцина алғызуға шақырады, себебі індеттерге ден алыстатудың жалғыз амалы осы. Мен бүгін осы орталыққа кеп, екінші ретке вакцинасын қабылдадым. Бірінші ретке вакцинаны мен апрельдің 28 күні алғам. Барлығы жақсы, ешқандай бір ыңғайсыз қолайсыз жағдайлар жоқ. Ешқандай ауру белгілері байқалған жоқ. Температура ештеңе болған жоқ. Я прошла вторую фазу вакцинации. Мен бүгін вакцинаның екінші компонентін салдырдым. Өзімді жақсы сезініп тұрмын. Бұл өз денсаулығымды және өзгелердің денсаулығын сақтап қалудың жалғыз жолы деп білемін. Халықты жаппай вакцинациялау арқылы ұжымдық иммунитетке қол жеткізуге болатын қазақ ән өнерінің бұлбұлы да растап отыр. Біздің қазір жағдайымыз өте қиын. Сондықтан қазір баршаларымыз жұмыла отырып вакцина алуымыз керек. Мен 14 май күні екінші вакцинаны қабылдадым. Құдайға мың шүкір. Қазір еш жерім ауырған да жоқ. Ешбір нәрсені сезгенде жоқпын. Бүгінгі таңда шаһарда медициналық ұйымдарда, мектептерде, мәдениет және спорт объектілерінде, базарларда және қаланың сауда ойын сауық орталықтарында 214 вакцинация пункті жұмыс істеп тұр. Ал 315 бригадаға 1282 медицина қызметкері жұмылдырылған. Назгүл Әмірбек, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.